Облыстық штабтың мүшелері Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінде студенттермен кездесу өткізді. Онда ата заңға енгізілетін өзгерістер мен толықтырудың негізгі бағыты мен маңызы түсіндірілді. Алдағы референдумда дауыс берушілердің жартысынан көбі өзгерістерді жақтаса, конституцияның 3-тен 1-і қайта жазылады. 33 бапқа 56 түзету енгізіліп, 2 бөлімнің атауы өзгереді. Жастардың көкейінде жүрген референдумға қатысты негізгі сұрақтарға толыққанды жауаптар алынды. Жастар жалпы референдумды қолдауға дайын екендігін білдіріп, өз көзқарастарын және көкейлеріндегі, жүректеріндегі мазалап жүрген сұрақтарын облыстық штабтың, яғни референдум тобының мүшелерінен ақпарат ала алды.